Шанама, шанмаскама. Ахша снимает тынгы, тынгы ахшаны снимает тынгы. Акбарс банк турында имеш-мимешлер юри. Күн түн бір күхауа. Онда кел бүгінша, сібір күп алып чықты, шабынырға мүмкен. Химиклар проспектіндағы 64-ші юртта ешеушілер біздің редакцияға ердем сұрап келділер. Оңышлары білен құтлыйбыз. Болгарияда болды, халығара Надежды Европы деген фестиваль. Альбина Абрамова халықара фестивалінен жиңу білен қойта. НТР каналы өз ішін дәуам ете, сіз яңалықтар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина. Хайырлы кеш. Бүгін ертең Поповка ауылы тирәсендә фажигалы юл транспорт хәлакәте теркәлә. Ни гаҗәп, машина җәүлене бәрдерми, зыян күрүче юлда ята торган була. Шитель машинасы аның өстенә менә. Хәлак булучыга 25 яш, ул Сухрау ауылыннан. Аның ни өчен трассада ятканы билгесез. Тикшерү бара. Бүгін ертәнге сәгать 4-нче яртылар тирәсендә БМВ автомобильнең 85-нче елгы йөртүчесе Камалыннан Түбән Кама шәһәренә таба хәрәкәт иткәндә Поповка авылы тирәсендә асфальтта яткан җәүлене таптата. Шәһәрдә булган юл транспорт хәлакәтендә машина белән мопед бәрелешә. Ике тәгәрмәчле транспорт Тукай урамына таба борылганда Opel Astra автомобиленә юл бирми. Авария нәтиҗәсендә мопед йөртүчесе төрле тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатыла. Соңғы арада социаль челтерлерді кісе телефонларына банклардан оқшаларыны олырға үндіп жіберілген ұсымыслар барлыққа келе башлады. Шондай хүжімге Акбарс банкта душар бұла. Біздің үші өтіркімі финанс учреждениесі офисына барып, клиентлар білен оралашты. Зур ширатлар күрір бізде біз Акбарс банкның Түбән Камадағы филиалының өзек офисына келдік. Урамда тыныш, банк ішінде де ғадәти іш режимі. Көпшілік клиентлар кісе телефонларына банкта оқшаларыңызны қолдырмағыз деп үндеген СМС-ларға иқтибар итмәске болғаннар. Мен шуңа ұшанмейм, шынки WhatsApp хотлары бұл дұрыс информация мен ұламшы. Ұламшы. Дұрыс түгіл информация. Ақша снимайтын бұтын, ақшаны снимайтын бәдім. Қолдырдым, потому что 1,5 миллиона 400 000 застрахованный, мен ақшаны любой вақытта снимайтын талап. Соның ішін құртмын. Акбарс банк вәкілі де бізді тынышландырды. Банкның ұшанышлы болуын айтты. Никаких проблем в Акбарсбанке нет, и его позиция стабильна. Офисы нашего банка работают в штатном режиме, выполняя свои обязательства перед клиентами и партнерами банка в полном объеме. Наличность в банкоматах поддерживается на достаточном уровне, а выдача денежных средств осуществляется в стандартном порядке. Поводов для паники, уважаемые клиенты, нет. Толырақ мәғлүматыны клиентлар экранларығызда көрсетілген телефон номер аша шалтыратып сұрай алалар. Ел әйленәсі тыншу хауа үстәуіне подъездіні тұраканнар басқан. Химиклар проспектіндағы 64-ші үртті әшеушілер өз зарлары білен бір тапқырғына идәреші компания қызметкерлеріне мәрәжағат етмегенлер. Ләкен нәтижесіз түп ұшанышыбыз сіз деп келіп кірділер біздің редакцияға алар. Орынға біздің түшідір күміді ашықты. Мене мен 6-7 сынғы этажда ешім бетінде. Онда кел мұнша сібір күп алып чықты, шабынырға мүмкен. Чөнки подвалдагы булган кайлар су мәгәрнеңдә пар искә күтәрелә, ишекләр ябылды хәзер. Химиклар проспектындагы 64-нче йортта яшәүчеләр зарланудан туеп, подвалдагы хәлләрне үз күзләре белән күрергә булалар. Үзләре белән безнең төшү төркемендә чакыралар. Монда мөҗәрәт бул, бүгенча. Ел әйләнәсе йортта тынчу хауа дип зарлана 10-нче подъездда яшәүчеләр. Санаулы минутлардан камерада парлана. Гаҗәп тә түгел, краннан шарлавыктай кайнар су ага. Домоуправление кергәнебез бар, әйткәнебез бар, сөйләгәнебез бар, инде менә беләләр, конечно, но һаманда шушылай булып кала бирә. Идарәче компанияда аңлатуларынча подвалда кран оштыралар икән. Моны башкарып чыгарыр өчен җыелган суны агызып бетергә кирәк. Шушы көннәрдә эшләр тәмамланырга тиеш. Шуннан соң подвалда бер көн һава бетәчәк дип вәгъдә бирделәр. Альбина Абрамова «Надежды Европы» халықара фестивалінен қойта. Түрлі илерде келген қатнашушылар орасында татар тілінде шығыш жасаушы бірден бір жырчы бола ол. Жүри ағзалары яқташыбызның башқару ұсталығын юғары бейлейлер. Альбина бір юлы 2 номинацияда жеңу яулай. Бұлымдағы шешкелерінің исілері
Татар эстрадасын күзәтеп барушылар Альбина Абрамованың яңа клибын инде күрерге өлгергәннәрдер. Ул тулысынча аның тормыш юлына багышлана. Татлы да, ашы да, шатлыклы да, хәсрәтле дә. Клип дәвамында телевизор караучылар шундый тойгылар дулкынында чайкала. Алты айлық бала болып туды. Тойбылар арқасында келіп шықтың. Анық камбуза, колпақ астына салдылар. Кислород көбейтіп бергенлер де айны бала білмәсінді. Глазнор сишат қаны жыға еткенлер, яндырғанлар дұрсығын еткенде. Шол тойбылар ялқыш арқасында келіп шыққан айберінді ол. Меніше айтасын, бірінші айтып болмай, көпме операциялар кешердік, Ленинградта кешердік, Уфада көпме операция, Мәскеу, бүтін осында бесполезны. Бірінде файдасы болмады. Израильға жібердік нөйләрінің бүтін данныйларының заключениялары. Израиль отказ берді, тоже болмайды. Ата-анаға нәрселер кешерге тұру келгенін сөйлеп те тұру керек мейдір. Қазір олар қызларының ерішкен оңышларына сүйіні біте алмайлар. Альбина Абрамова Республика Россия көлеміндегі конкурсларда бір тапқырғына лауреат қалмай. Шушы күндерде ержерші халықара фестивальдан қайта. Бір жолы екі номинацияда жеңе. Болгарияда болды ол, халықара «Надежды Европы» деген фестиваль. Хаминді мені онда үшінші орын лауреат есім алдым. Халық номинациясынан, хаминді эстрада номинациясында, енді эстрада-вокал номинациясында, анда енді мен дипломат есім алдым. Татар жырын башқарушы ол менен айдым. Біздің бұл қызы біз білен біз бек орғыланамыз. Бу Альбина безнең бер вакытта үзен кимчилекке төшерме. Һәр вакытта үз бүтән кешеләр бер рәтендә яшәп, үзен үзе әйбәт итеп күреп, безне түбәнчелеккә төшермичә, авыр кыйлыкка китермичә безгә безнең бәхет кышыбыз. Сентябрьдә Альбина башкалага җыена. Ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында белем ала. Быел 3-нче курска бара. Түбән Камала Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисткасы Венера Ганиева классында укый. Киләчәктә исә яшь җырчы үзе язган җырга клип төшергә хыяллана. Репертуар инде сайланган. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Сарсаз Бағыраш ауылының Сандуғаш Бауалар Крешин фольклор ансамблі солистлары хамаларының әтиенлері сейхатте болып қойтқанлар. Май айында Әлмет хам бүгілме владыкысы Мефоди оларыны Түбен Новгородқа алып барыға шандырған болған. Икі күнлік сәферді Изге Троицкий, Серафим, Дивейский, Хотын-қызлар монастырында, Арзамас шахарында болғанлар. Бауалар хам әтиенлер владыкы Мефодиға шунды сейхат ұйыштырғаны үшін бик рәхмәтлі. Испанияда Коста-Бланка яр буйында Сабан туе узды. Милли фольклор бәйрәмен Бельгия татарлары ассоциациясы ұйыштырған. Кунакларға түрлі конкурслар арасында айрушы қатықтан ақша әзләу һәм киентелеп су ташу ұшаған. Музыкаль бүләкләр белән Башқұртстан һәм Татарстанның халық артисты Айдар Галимов һәм күп санлы фестиваль бәйгеләр җиңүчесе Сәйдә Мөхәммәтҗанова сөендергән. Татарстанның халық артисты Зәйнәп Фәрхәтдинова турында китап шықты юбилей хөрмәтеннән. Бүген аның туған күні 50 яшлік юбилейі. Жыршы өзінің ғымыр бәйрәмін башта туған ауылы Сарлыда белгіләп өтәшәк. Мұнда зур концерт тамаша болыр деп күтілә. Кешкі жидедә яңалықтар тапшыруының рус тіліндегі шығарылышын қораға ұнатмағыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгінгә менә шулар. Мин Гүлия Нигматуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кешләрегез хәерле үтсен. Августа Түбән Камада ояз күн. Күндіз температура 22, түнлі 12 градусқа қадар жылы болашақ. Жел күншығыштан секундына 3 метр тезікке қадар. Яларға синоптиклар жылы күннер вағда етеді.